Қазақстандықтардың күнтізбесіндегі басты мерекелердің бірі жаңа жыл. 31 желтоқсан біреу үшін мандарин, шырша немесе ертегілер әлемімен байланысты. Ал біреулер үшін бір жылға есеп беру кезеңі. Жаңа жылда қанша ақша табуға болады? Мереке қарсаңында қай кәсіпке көңіл бөлу қажет? Бұл туралы бағалар бағамы бағдарламасының арнайы шығарылымында айтатын боламыз. Жаңа жыл бұл әрқашан тоқырауға толы, себебі бюджеттің көп бөлігі автоматты түрде мерекелік сыйлық жасау, дастарханды жайнатуға жұмсалады. Өйткені бұл күні өзіңнен және туғандарыңнан ештеңе аяғың келмейді. Жеміс жидектің түр-түрін алып, дастарханнан экзотикалық, сондай-ақ классикалық зәйтүн секілді жаңа ингредиенттерді алғым келеді. Қазақстандықтар жаңа жылдық ас мәзіріне қанша жұмсайды? Ең бастысы, мереке қарсаңында дүкендер мен мейрамханалар қанша табыс табады? Алдымен азық-түлік дүкен бастайық. Мереке қарсаңында әдеттегі дәстүр бойынша барлық отбасын супермаркетке алып шығу керек. Өйткені дүкендер жартылай бос, ал кассирлер өз жұмыс орындарын тастап кеткен. Әзіл-әзілмен. Бірақ жаңа жыл мерекесі қарсаңында супермаркеттердегі жағдайды апатты деп айтуға негіз бар. Зат салғыш арбалары жетіспейді, кассаларда қаптаған кезек. Жасыл бұршақ немесе шампанның екінші бөтелкесі үшін сатып алушылар арасында шайқас. Если рассуждать как потребитель, да. Егер тұтынушы ретінде айтатын болсақ, онда сатып алудағы себетке байланысты сомасы да өзгереді. Егер ең аз чекті 15 000 деп есептесек, өткен жылы бұл 12 000 болған. Прям вот совсем минимум. В прошлом году, допустим, это было порядка 10–12 тысяч. Айта кетейік, қазіргі таңда дүкендегі бос сөрелерді елестету қиын, себебі 21-ші ғасыр. Гастрономия мен тамақтану мәселелерінде ерекше әртүрлілік пен молшылық кезеңі десек те болады. Бірақ мереке қарсаңында бәрі таза күйінде сатылады. Бірінші болып сөрелерден шартты түрде жаңа жылдық тізімге кіретін тауарлар тез өтіп кетеді. Мәселен, салаттың қоспалары, оның ішінде зәйтүн салаттарынан алған ингредиенттер және мандариндер, ет, құс еттері және жарқыраған шараптар. Сауда қызметкерлерінің айтуынша, қазақстандықтар желтоқсан айының басынан бастап сатып алуға кіріседі. Алдымен тез бұзылмайтын азық-түлік, соның ішінде алкоголь, консервілер, жарма және тәттілер сатып алынады. Жаңа піскен жемістер мен көкөністер, ет және кондитер өнімдері үшін олар 3–4 күннен кейін супермаркеттерге келеді. Мұның бәрі бірнеше килограммдық өнеркәсіптік көлемде сатып алынады. Ал барлық тауарлар жаңа жылдық мерекелерге жеткілікті болатындай етіп көп мөлшерде әкелінеді. Алайда адамдардың көпшілік санаты дүкенге жақындағанда бірақ келіп, бәрін бірден сатып алғысы келеді. Дәл осындай әуесқойлардан әдетте супермаркеттерде бірнеше метр ұзын кезек пайда болады. Әсіресе олар үшін маркетологтар пайдалы деп санайтын тауарларды 2, ал 3-шісін жарты бағамен алады. Ал дүкендер танымал тауарлардың бағасын көтеруге тырысады. Біз торттың бірнеше түрін жасаймыз. Бізде қазақтарда бәрі соңғы сәтте. Айтпақшы, бүгінде көптеген қазақстандық шаруашылық иелері мейрамханалар мен дайын жартылай фабрикаттардан тамақ жеткізу сервистерін пайдаланады. Алас үйдегі шаруалардан уақытша бас тартады. Егер бұрын жартылай фабрикаттар целлофан орамындағы тұшпарамен және варениктермен ғана байланысты болса, бүгінгі күні дайын түрде барлық және кез келген мөлшерде ас мәзірлеріне тапсырыс беруге болады. Әсіресе мұндай дайын манты мен котлеттер мереке қарсаңында шаруаны жеңілдетеді, әйел затына жаңа жылға уақытты тиімді пайдалануға мүмкіндік бермек. Разработали специальные комбо-наборы. Комбо жиынтығы манты, фарш салынған тұздық, комплекстік жиынтық. Манты был стандартным. Манты это стандартное. В целом статистика не меняется независимо от праздников. Жалпы алғанда статистика жылдағы елордада тапсырыс берілетін ең сүйікті тағамдарды өзгертпейді. Біздің қосымшамыз арқылы қой еті, пицца, орама, гамбургер және түрлі торттарға тапсырыс болып тұрады. Филадельфия, также бургер и из десертов это молочная девочка. Азық-түлік өнімдерін жеткізу қызметі сонымен бірге жаңа жылдық корпоративті кештер үшін құтқарушы болып табылады. Әсіресе, егер сіз өзіңіздің кеңсеңізден шықпай-ақ әріптестеріңізбен жұмыс орнында атап өтуді жоспарлаңыз. Бүгінгі күні мейрамханалардан ғана емес, дүкендерден де азық түлік жеткізіледі. Кезекте тұрғысы келмейтіндер тапсырысты онлайн рәсімдеп табалдырыққа дейін жеткізуді күтеді. Әрине, азық-түлік қоржынының құны сәл артады. Үнемделген уақыттың құны және сағаттап кезекте тұрып құртатын жүйкенің жалпы құнының 10-15%-ын құрайды. Бірақ кез келген тапсырыстарды мейрамға дейін бір күн бұрын істеу қажет екенін ұмытпаңыз. Наш сервис работает в Астане с 10 утра до 10 вечера. Біздің қызмет сағат таңертеңгі 10:00-ден кешкі 22:00-ге дейін жұмыс істейді. Часа полутора часов до 11 часов вечера. Кешкі сағат 11-ге дейін, содан кейін жаңа жылдық кештер үшін ақысына дайындаймыз. Ақысы комбоның ұлғаюына байланыстырады. Жоғары үш ең танымал жаңа жылдық өнімдер. Мандариндер, бұл кішкентай цитрус жемістері, олар бізге жаңа жылдық мерекенің символы болып табылады. Олар 31 желтоқсан күні ғана килограммен емес, жәшіктермен сатып алынады. Мандариндердің орташа құны 400 теңгеден басталады. Шампан. Кеңестік түрі міндетті емес, өйткені бүгінгі күні алкоголь нарығы әртүрлі. Кез келген тұтынушыға және кез келген қалталарға сай шарапты таңдап алуға болады. Тәтті және шырынды, дәстүрлі нәзік, алтын реңктер мен алтын қосылған жарқын коктейлдер. Орташа сусынның ең аз құны бір бөтелкесі 1000 теңге. Салат жасау. Сіз қандайда салат дайындауға шешім қабылдамасаңыз да, оған міндетті түрде майонез қосасыз. Әдетте бұл үшін майонез жақсы болады. Қайсысы? Бұл сіздің шешіміңізге байланысты, өйткені бүгінгі таңда дүкен сөрелерінде диетадағы адамдарға арналған аз майдың әртүрлі түрлері, ірімшік пен басқа да көптеген ингредиенттері бар ең жоғары калориялы тұздықтар таң қалдырады. Жаңа жылдық демалыста демалғысы келетіндер үшін ең болмағанда тамақ дайындаудан бастап бүгінгі таңда азық-түлік, жартылай фабрикаттар немесе дайын тағамдарды жеткізу қызметі өте көп. Мұндай әкелінген кешкі ас үшін орташа есеп-шот шамамен мейрамханадағы тамақ мөлшері мен адамға байланысты 5-15 мыңға дейін болады. Бірақ мейрам алдындағы жұмыстарды ғана емес, суық мезгілді де ұмытқысы келетіндер үшін туристік агенттіктер жылы елдерге жан-жақты форматта турлар ұсынады. Едут, чтобы отдохнуть, чтобы побыть с семьей, потому что новогодние каникулы – это редкая возможность совместить отпуска. Демалуға барады. Барлық демалыстарды біріктірудің мүмкіндігі сирек жағдайда. Брондаудың бірінші кезеңі тамыз айының соңында басталады. Кез келген құн әртүрлі факторлардан құралады. Оған қоса туризмнің динамикалық бағасы да бар. Қызыл теңіз немесе тынық мұхит жағалауындағы мұндай демалыстың орташа құны қазақстандықтарға бір адамға кемінде 200 мыңға жетеді. Ыңғайлылықты білетіндер үшін және сәйкесінше қонақ үй рейтингіндегі жұлдызды бағаға орай 50% қосуы керек. Сондай-ақ қазақстандық туристердің ерекшелігі олардың күрделі маршруттарға деген махаббаты емес. Туроператорлар айтып өткендей, саяхаттың маңызды шарттарының бірі чартерлік рейстер, яғни тікелей. Ну, наверное, если мы с вами говорим о наших казахстанцах, нужно понять, что наши казахстанцы не всегда готовы лететь с 2-3 пересадками. Поэтому чаще всего они выбирают чартерные направления. Егер біз қазақстандықтар туралы айтатын болсақ, олардың басым көпшілігі екі-үш ауысымды ұшуға дайын емес. Біріккен Араб Әмірліктеріне, егер оңтүстік-шығыс Азия турларын айтатын болсақ. Если мы говорим о Юго-Восточной Азии, то это, конечно, Таиланд, потому что он является одним из любимых направлений казахстанцев в зимний период времени. Также Египет, потому что у него очень клиентоориентированный сервис, плюс выгодная цена, и она подходит среднестатистическому казахстанцу. Жаңа жылды қай жерде, отбасыңызбен немесе тынық мұхитында қашан өткізетініңіз маңызды емес. Сіз не жейсіз, дәстүрлі оливье немесе экзотикалық жемістер, ол өз еркіңіз. Есте сақтау керек, ең бастысы жылдан жылға тек білікті мамандар мен жоғары сапалы қызметтердің бағасы ғана.